28-ші нөмірлі Андрей Аршавиннің ойынын тамашалауға Шымкенттің орталық стадионына 10 мыңға жуық жан көрі жиналды. Оның үстіне Анатолий Тимощукты да көпшілік Украина футболының жұлдызы ретінде жақсы таниды. Екі бірде әйгілі футболшыдан басым болу ордабасылықтар үшін оңайға тимеді. Арсеналдың ойыншысы болған Андрей Аршавин бұл матчта шебер танытады деген жанкүйердің үміті ақталмады. Ресейлік жұлдыз аса белсенді таныта қоймады. Ордабасылықтар да гол соға алмай әлекке салынды. Біздің бүгінгі ойында 4 нападайшымыз жоқ. Әр ойында бізде бір-бір игроктан красный карточка беріп атыр. Ол негізі судья құрамында дұрыс сұқылмай атыр. Өйткені барлығы біздің Шымкентті Техас деп жек көреді. Қазір 4 игроксыз шығып атырмыз. Мұхтаров жоқ, Сүйімбаев жоқ. Атақты футболистіміздің бәрін құртып біздің қазір нашарлау командамен ойнап атырмыз. Әлде үмітіміз бар, екінші таймда жеңіске жетеміз деген үміттеміз. Защита бізде өте слабый болып жатыр. Білмеймін мен Абдулин немнеге ойнатып жатқан. Қай ойында қарасаң сол жақтан өтеді. Қай ойында қарасаң содан өтеді. Ол болмайды. Е, жаста біреудің ойнап жатыр ғой мардандар, солар жүрді. Ойнат сондай балдарды қазір. Зачем это он? Стариктерді бізге керек жоқ жа. Пайдасы жоқ. А так былай ойын несі бар? Мына юнодыңшты тұрғаны тұрған. Доп берілмейді. Мен ойлаушым бұрын, азаттық капитан қыса, команданы ойын болады деп. Жоқ, одан бетер кетіп атырды. Бірінші таймда есеп ашылмады. Жанкүйерлер алаңдағы ойыншылардан гол салуды талап етуде. Матч бойында тізгінді қолдан бермеген ордабасылықтар екінші таймда ғана қақпаны бағындыруға мүмкіндік алды. Филипп Касалица командасын алға шығарды. Мен балдарға өте енді рахметін жаңа айттым, қанша қиын болғанымен олар былай айтқан тактиканы бәрі үздік орындады. Ордабасының бас бапкері Бақтияр Байсейітовтің сөзіне сенсек, алдағы уақытта оңтүстіктің құрамын ресейлік жұлдыз Александр Киржаков толықтыруы мүмкін. Біз де шақырамыз енді Құда қаласа. Енді бізде де ойымызда бар, мысалы, жақсы ойыншылар деген, например, Киржаков дегендер осында ойыншылар. Да, соларды шақырсақ, енді бізде Құдай қаласа көреміз енді. Құрметті достар, осымен жеңіс құтты болсын. Ордабасының өз қоржында 3 ұпай салды. Дегенмен бұл күні ресейлік аяқ допшылар бапкер үмітін ақтай алмады. Жұлдызды құрамасы бар алматылықтар тағы да 3 ұпайдан қағылды. Ал шымкенттіктер турнирлік кестенің 4-ші сатысына көтерілді.